Сіздермен мен Слон YouTube арнасы. Және де, достар, бүгін біздер, короче, аралдағы өмірдің соңғы бөлімін жалғастырамыз, достар. Біз неғып бұндай десеңдер, достар, біз ана жизнімізді таппай қалдық, достар. Сондықтан біз басқа бір болмайтын жизньға осындай дейтін істей салдық, өтірік өмірде заттар алып. Және де, достар, біздер осындай дейтін супер қылыштарға мод басып алдық, достар. Дракон өлтіру өте оңай болады. Сіздермен мен, Ерасыл YouTube арнасы, және де Ерлан KZ. Достар, біздер кіреміз керек драконға, достар. Бұл есептемейді. Жүрші ол. Вообще, достар, бұл тупой. Бізде, достар, кирка жоқ. Мен кирка алдым. Свет блок жоқ. А, блок бар менде. Достар, біз ана жаққа ше. Қалай сонда? Неге барып көреміз. Короче, достар, біздер барған соң жалғастырайық. Ұзақ болатын шығар. Және де біз ол қылыштың моды, достар, сіздерге керек болса, Жалғасұлы Диас деп жазыңыздар. Соның модтары істейді, достар. Ол үшін 1.16.40 версиясы, достар. Менікі 1.16.200 версиясы, достар. Маған істейді оның модтары, достар. Оның талай модтарын баса алдым, достар. Сіздерге де пайдалы деп ойлаймын енді. Сіздер Мына жобаға қалай мінесің? 1.1.5, достар, іске аспайды, достар, ол. Өйтіп қинамай қойыңыздар оны. Мен, достар, менің мечім осындай, короче. Мені бүйтесің да. Соң қайтадан ұсталасың енді. Мәз. Мен жоқпын. Болмайды. Дракон қаяқта ей? Дракон көріп тұрмын. Көріп тұрмын. Сындыратын нелерін сындыруға деп дракон по-любому. Мен эндерман өлтіріп тастамаса болды, достар. Е, біз айдаладан шығамыз ба? Ана біз мынаған мінуіміз қажет по-любому. А, мынаған дракон атып кетті. Достар, біз менде кирка бар ма? Кирка, иә, алмаз. Сүмелек мен біреу кім ұрды? Достар, біз алдында ұта алмадық, себебі, достар, біз бот болыппыз, достар, ол кезде. Фух, достар, енді ренжімейсіздер деп ойлаймын енді. Өтірігін өзі алып келдік, короче. Өйткені ұмытып кетіппіз, достар. Ренжімеңіздер, енді главный драконды жеңу бізде, достар. Ал, ойбай, тезірек. О, вот, достар, осыған мініп алсақ, походу, болды енді мыналарға. Тамыз. Все, біреуін құлаттым уже. Достар, біз алдында онша білмеппіз. Дракон оңбаған, мен өлдім. Прикинь, мен дракон. Эндермандар, видео жасағандар. Оңбаған, мен біреу ұрып жатыр. Эндермандарға не? О, сүмелек. А, мен кеттім. Эндерман ұшырып алып, эндерман ұшырып алып. Мен де, походу. Үшіншісін садақ алып па едің сен? Байден бәрін алып емес. Мен кирка ұмытып кеттім, достар. Все, достар. Ой, әкем, мен тағы өлдім. Жоқ. Кім алды отыр? Достар, мына сообщениелерге мән бермей қойыңыздар. Ой, әкем, мынау решетка екен. Решеткалар сен сындырасың. Мен сындырдым ба? Мен сындыра алмаймын. Достар, маған дым көрінбей жатыр, сондықтан қазір мен артқысын көбейтемін. Так, бізге по-любому мына жерде пайда жоқ. Так, достар, өте 20 минуттай болады. Сондықтан сіздер лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Неге видео ұзақ болмай кет, видео болмай кетті десеңіздер, достар, оған екі себеп, достар: қол тимей кетті және де актив түсіп кетті, достар. Сондықтан видео шығармадым мен. Сондықтан мен ұзақ уақытқа, короче, видео шығармай жүрдім актив көтеру үшін, достар. Енді актив көтерілген шығар деп ойлаймын. Ема, ема, достар, хатымды көрдіңіздер ма? О, мына құлаттым ба? Е, достар, көрдіңіздер ма, күшті. Черт. Достар, мен хпым. Қаны ма? Маған күші кетіп қалды. Сүмелектің көзі. Мен тоқташы. Достар, мен әрқайсысына блокпен барам, себебі садақ бар. Алыс енді көрінбейді. Достар, қазір қиямын достар. Барған соң жалғастырамын. Достар, біз жаңа дейтіндей қырғын өлдік. Міне мен уже 5-6 рет өліп тастадық. Мен нелерді көрдім, өте бақынды. Достар, жоғарыда сообщение беріп жатыр, ренжімеңдер. Достар, анам жұмсап қалды, короче. Сүмелектің өзіне бармау керек. Болды, походу, анау бітті. Иә? Сүмелек маған келіп отыр. Иә. Мен енді күшімді қолданып, мынау оңбаған. Достар, бір рет өлем өйткені. Бар екен біреу. Сен оны киркамен сындырасың, мен драконды өлтіре беремін. Сол үшін сен сындыр, ё-моё. Киркаң кән сен. Сен кіре де алмай отырсың. Так, достар, қазір. Достар, тағы да магия жасап жіберейін. Так. Көргендеріңіздей осындай жол жасап қойғанымыз дұрыс болды. Қазір бәрін өлтіреміз, достар. Енді бұл соңғы бөлім аралдағы өмірдің. Енді достар, ана жизньді таппай қойдым, достар. Біраз болды ол жизньға кірмегенше. В общем, Майнкрафтқа кірмегеніме біраз болды, достар. Сондықтан онша білмейді. Ұмытып қалдым қайсы жизнь екенін. Барлық жизнь менде де бар, жизнь жетіп жатыр. Сондай, достар, сонша көп енді оның арасын табу өте қиын. Ұзақ кіреді еще, сондықтан уақыт созбай осы салып, достар, ренжімеңдер. По-любому біз не қылатын едік, достар? Өтірік өмірге алатын едік. Өйткені дракон портал табу. Ой, сүмелек. Мына дракон оңбаған қазір маған қатты кедергі. Ютуберлер осындай. Ой, әкең. Достар, біз видео ұзақ болмас үшін ананы бүкілін құрттық. Мені өлтіремейді, достар. Құры дракон қалды. Оңбаған. Оңбаған. Сүмелек қаяқта? Ой, мен қазір өлемін. Достар, жаман қатып жатыр мынау сүмелектерді жақындатпай. Ой, күші кетіп қалды. Сүмелек майынды нең бар? Мына Ерлан келеді, короче, күтіп алайын деп тұр. Болды, келді, давай. Өлтір, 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 өлтір. Ұр, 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 ұр. Ұр, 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 ұр. Мен ұрып жатқан жоқпын ғой. Оңбаған. Жоқ, ұрылып жатыр. Наоборот, мен ұрмады. Тағы кел, давай, ұр, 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 ұр. Ұр, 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 ұр. Оңбаған кетіп қала береді, достар. Өлтірме, мал. Күшім қолданып, давай, давай, давай. Өлтіріп жатыр екен. Давай, өлтіріп қал. Оңбаған қашып кетті, достар. Мә, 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 мә. Ол келді, өлтір. Мен өлтірдім. Өлді, достар. Все. Аралдағы өмір бітті, достар. Бітті. Опаталар шашылды. Және де, достар, осымен видео аяқталды. Бәріңізге пока, достар. Эх, достар, аралдағы өмірді біттік, до конца аяқтап қыздық енді. Сіздермен бірге болған мен Руслан Ютуб арнасы және де Ерлан Кизет. Ерлан Кизеттің каналына тіркеліп кетейік, достар. Осымен видео аяқталды. Бәріңізге пока, достар.